Ертегі тышқан мен жоғалған әріптер. Ертеде кішкентай тышқан өмір сүріпті. Ол өте еңбекқор, сүйкімді, әрі ең бастысы ол ірімшікті қатты жақсы көріпті. Бір күні ол үйде жүріп, алыстан дәмі бұрқыраған үлкен ірімшікті көреді. «О, менің сүйікті ірімшігім!» деп қуанып, сол жаққа қарай жүгіре жөнеледі. Бірақ ірімшікке апарар жолда біртүрлі кедергілер бар екен. Жолдың әр тұсында сөздер жасырыныпты. Ал сол сөздерде кейбір әріптер түсіп қалыпты. Ендеше тышқан ілгері жүру үшін әр сөздегі жоғалған әріпті табуы керек екен. Тышқан достарынан көмек сұрапты. «Сәлем, балалар, сендер маған жоғалған әріпті табуға көмектесе аласыңдар ма? Менімен бірге сөздерді дұрыс талдауға және жоғалған әріпті табу керек екен бізге». Содан бірінші сөзімізге назар салайық. Бірінші сөзіміз «е» дыбысынан басталып, «к» дыбысынан аяқталады екен. Ел. Қандай сөз болуы мүмкін, достар? Ел. Елік екен ғой, достар. Елік. Елік. Жоғалған әріп дауысты жіңішке «і» дыбысы екен. Елік деген сөзде екі дауысты, екі дауыссыз дыбыс бар. «І» дыбысы дауысты жіңішке дыбыс. Жарайсыңдар, достар, рахмет сендерге. Келесі сөзіміз «б» дыбысынан басталады екен. «Б» қандай сөз екен? Балалар, ойланыңдаршы, «б» дыбысынан басталып, «м» дыбысына аяқталатын қандай сөз болуы мүмкін? Білім. Білім ба, достар? Әрине, дұрыс айтасыңдар. Білім. Білім деген сөзде жоғалған әріп жіңішке дауысты «і» дыбысы. Қандай тамаша, менің достарым білімді екен ғой. Келесі сөзге назар салайық. Еш. Не болуы мүмкін екен? Ешкі ма? Ешкі. Ешкі. Тамаша. Ешкі деген сөздің де жоғалған әріпі «і» дыбысы екен. Екі дауысты, екі дауыссыз дыбыс бар. Барлығы 4 дыбыстан, 4 әріптен құралған әдемі сөз екен. Рахмет сендерге, достарым. Осылайша кішкентай батыр әрі сөздерге жоғалған әріптерді дұрыс қойып, соңында өзінің аңсаған ірімшігіне жетеді. Тышқан мәз болып отырып, ірімшігін жеп отырып күлімдейді. Егер де әр дыбысты дұрыс айтсан, бәрі де оңай екен ғой, достарым. Ал менің бүгіннен бастап сүйікті дыбысым дауысты жіңішке «і» дыбысы. Себебі ірімшік деген сөз «і» дыбысынан басталады. Рахмет сендерге, балалар, деді тышқан күлімдеп.